ал қадірменді достар тайм менеджмент курсына қош келдіңіздер менің есімім ұлан жармұхаммедов және соңғы 4-5 жылда мен адамдарға яғни олардың арасында мектеп бітірушілер студенттер кәсіпкерлер жұмыскерлерге уақытты тиімді пайдалануды үйретумен келемін және алдағы үш аптада сіздер уақытты қалай тиімді пайдалану мақсатты қалай дұрыс анықтау және жоспарлау туралы толық қанды мәлімет алып өмірлеріңізге өмірлеріңізді жоспарлауды үйренетін боласыздар жалпы ә, бәріміз тұрақты барлығы белгілі ә, тұрақты әлемде өмір сүргіміз келеді совет үкіметіне келетін болсақ кезінде біздің ата аналарымыз барлығы тұрақты болғанын көрген еді яғни үкімет 5 жылдық 10 жылдық жоспарлар құратын және 5 жылдық 10 жылдық жоспар құрған кезде көбінесе стратегиялар 100 пайызға орындалатын себебі барлығы өте белгілі тұрақты және жұмыскерлер нақты өзінің алдына қойған мақсаттарын орындай білетін ата аналарымыз көбіне алдына жоспар қойған кезде тіпті демалыста қай жерде болатындарын жұмыста қанша уақыт болатындарын және өздерінің жұмысында мысалы ә, кіші деңгейлі жұмыскерден үлкен деңгейлі жұмыскерге өту үшін жалпы қанша уақыт керектігін алдын ала біліп жатқан бірақ тәуелсіздік алғалы 30 жылдай болып қалды дегенмен де біздің халықта өкінішке орай сол совет өкіметінен келе жатқан ойлау қабілеті қалып қойған яғни біз жоспарлаймыз мақсаттарды жаза бастаймыз бірақ өкінішке орай олар орындалмаған кездің өзінде сол қалпымен қайта қайта ойлана береміз яғни жоспарларды жаза береміз күнделіктерді ала береміз ішіне толтырғанымен таңертең тұрған кезде біздің жоспарларымыздың барлығы орындалмай кейін кешке жақын өз өзіңе есеп берген кезде қап осындай маңызды мәселелер орындалмай қалды деп айтып жатамыз сондықтан ең басты айтатын нәрсе біз қазір мүлдем басқа замандамыз жалпы қысқаша айтатын болсақ біз қазір вука деп аталатын әлемде өмір сүріп жатырмыз вука деген ол ағылшын ә, тілінен енген сөз яғни бірінші әріптің мәнісі ағылшын тілінен volatility деп аталады яғни ол өзгермелі volatility деген ол әр қашанда өзгеріп тұрады яғни тұрақсыз кез келген нарықты болсаңыз бүгін мұнайдың бағасы 50 доллар болатын болса ертең ол тіпті 70-80 долларға да кетіп қалуы мүмкін тұрақсыз яғни біз жоспар жасаған кезде жүз пайызға сенімді бола алмаймыз сол жоспарды орындайтынымызға себебі кез келген уақытта кез келген жағдай өзгеріп кетуі мүмкін бұл волатилити деп аталады екіншісі ол ағылшын тілінен ансерtн uнсертн дегеніміз ол беймәлім яғни белгісіз бүгін сіз жоспар қоясыз осы мысалы ертең сенбі күні туған туысқандармен кездесемін деп ойлайсыз бірақ дегенмен де жұма ғыны, кешке, кешке таман сіздерге туған туысқандар хабарласып менің уақытым жоқ кел екен келе алмайды екенмін деп Ә, сізге хабар беруі мүмкін яғни қазіргі таңда бір нәрсені алдын ала жоспарлау өте қиынға соғады совет өкметі кезінде 80 тоқсан пайызға сіз сенімді болсаңыз қазір ондай нәрсеге сенімді бола алмаймыз яғни біз қазіргі таңда беймәлім уақытта жүрміз үшіншісі ол комплекс деп аталады комплекс дегеніміз ол қиын яғни кез келген жұмысты нәрсені жасау үшін біз тек қана бір ғана стратегияны қолданбаймыз мысалы сіз жұмысқа келген кезде совет үкіметі кезінде бір станок тұратын адамдар 8 тоғыз сағат бойы бір станоктың алдында жұмыс істейтін қазір біз интеллектуалды эраға келіп отырмыз яғни сіз жұмысқа келген кезде алпауыт нәрселер біресе телефонға біреу жазады ватсапқа біреу жазады біреу тоқылдатады назарыңызды өз өзіңе аударады сондай факторлар бізге бүгінгі күні жұмыста бір мақсатты алдымызға қойып жоспарға бір нәрсені ғана жазып соны орындауға мүмкіндік қазір болмай жатыр яғни оның барлығы біз ауыспалы дүниеде өмір сүріп жатқанымызды білдіреді соңғысы ол амбигуити амбигути дегеніміз ол бір мәселеге толыққанды 100% пайыз ә, жауап жоқ яғни мысалы уақытымды қалай үнемдеймін деген сұраққа жауап іздемес бұрын іздеген кезде бұл мәселе тек қана уақытқа ғана байланысты емес болуы мүмкін бұл жалпы мақсатыңыз бар ма жоқ па жоспарыңыз бар ма жоқ па жалпы уақытыңызды қалайша сіз тиімді бағалайсыз көптеген сан алуан сұрақтарға байланысты бұл мәселе сондықтан қазіргі жағдайда бір сұраққа ондаған жүздеген жауап болып табылады мысалы сіз гуглға немесе яндексқа кіріп мақсатымды қалай айқындасам болады немесе тайм менеджмент бойынша лайфхактар немесе он инструмент деп мысалы бір инструментті іздесеңіз міндетті түрде сіз гуглдан ондаған 10 жүздеген әртүрлі варианттарды көресіз демек бір сұраққа бізде қазір мыңдаған 10 жүздеген жауаптар табылады сол дұрыс жауапты табу үшін біз талай уақытты бірге құртамыз немесе ә, мынандай сөз бар ғой егер сіз дұрыс бір кітапты оқығыңыз келсе мың дұрыс емес кітапты оқып шығуыңыз керек деген нәрсе бар сондықтан бір сұраққа жауап тапқан кезде біз әр түрлі мыңдаған факторларды ескеруіміз қажет деген үлкен мағынаны білдіреді сондықтан бірінші мәселе үлкен мәселе біз қазіргі таңда сіздермен бірге вука деген әлемде отырмыз яғни ол күрделі ауыспалы беймәлім және тұрақсыз әлемдеміз бұл әлемде сіз қазір өзгеруге талпыныс жасайсыз немесе экономикалық тұрғыдан болсын әлеуметтік тұрғыдан болсын басқа жерде қалып қоясыз яғни артта қалып қоясыз егер сіз өз уақытыңызды өз өміріңізді өз мақсаттарыңызды көшбасшы ретінде өз қолыңызға алғыңыз келсе онда осы тайм менеджмент курсы сізге үлкен көмегін тигізеді енді қазір ә, соңғы 5 жылдағы бірен саран статистикаға назар аударып көрейік статистика бойынша қазіргі таңда әлемдегі бүкіл ақпарат яғни тарих бойынша адамзаттың өмір сүруінің бүкіл мысалы миллиондаған жылдар болсын осы миллиондаған жылдардың ішіндегі бүкіл ақпараттың 90 пайызы бүкіл ақпараттың тоқсан пайызы соңғы 5 жылда пайда болған екен елестетіп көріңіз қожа ахмет яссауи абай құнанбаев оның ішінде геродот одан бөлек массагеттер болсын сақтар болсын ғұндар болсын бүкіл тарих деңгейіндегі пайда болған ақпараттардың 90 пайызы соңғы 5 жылда ғана пайда болған енді қазір өз өзіңізге сұрақ қойып көріңіз неліктен бұл неге байланысты деп мен сізге жауабын айтайын әрине бұл интернеттің пайда болуына байланысты интернет пайда болды жалпыламай бүкіл ақпараттар цифрландырды сан сан сандық деңгейге көшті және көптеген бірден бір ақпарат бір ақпарат ретінде ғана емес жүздеген ақпаратқа әртүрлі деңгейде таратылады мысалы сіздер білім алғыңыз келсе онда гуглға кіріп ақпарат іздеген кезде сізге жүз түрлі сайтты жібереді жүз түрлі сайттың ішіндегі ақпарат бірден бір ақпарат болуы мүмкін бірақ олар әртүрлі сайттарда орналасқан яғни бүкіл ақпараттар қазір олар бір данада да емес жүз мыңдаған дана болып есептеледі сондықтан бұның барлығы ақпараттың көп екендігін білдіреді бұл бізге қандай қиындықты тудырады әрине ол дұрыс ақпаратты табу үшін біз бір талай уақытты құртамыз интернет желісінде болсын басқа жерлерде әлеуметтік желілерде болсын бір ақпаратты бір сұраққа жауап табу үшін біз сан уақытты құрта бастаймыз бұл 90%. пайыз екіншіден күніне статистика бойынша адам өз телефонына ұялы телефонына 150 елу рет назар аударады екен яғни мысалы жұмыс істеп келе жатсыз елестетіп көріңіз жұмыс істегіңіз келіп тұр презентация істегіңіз келе ма немесе хат жазғыңыз келе ма осы процесті бастамас бұрын немесе процесінде негізі біз күніне ұялы телефонымызға 150 елу рет назар аударады екенбіз біреу жазып қойды уведомление келді инстаграмда біреу комментарий жазды телеграмда тағы бір жазба пайда болды біз күніне осылай жүз елу рет назар аударады екенбіз біздің ұялы телефонымызға енді бұның әсері қандай біз басқа нәрселерге алаңдай бастаған кезде біздің ойлау қабілетіміз 20 пайызға төмендей бастайды қарап отырыңыз мысалы негізі алған кезде презентация істеуге сіз ойлауыңыз мүмкін бұл презентацияға жарты сағат қана қажет болады деп бірақ шынында келген кезде сіз жұмысқа мысалы кірісе беріп былай қол, қолдарыңызды былай жасап кіріскен кезде санап қарасаңыз бір болмайтын презентацияға сіз кейде екі үш сағат жұмсап жіберуіңіз мүмкін кейін барып осы статистикаға жүгінсек жүгінсек немесе кейін барып мысалы сіздің артыңыздан біреу жалтақтап қарайтын болса байқаған осындай болады үш сағаттың ішінде сіз кем деген кезде жиырма отыз рет өзіңіздің ұялы телефоныңызға немесе басқа сайттарға басқа бір шаруаларға алаңдай бастағаныңыз бұл екінші статистика үшінші статистика ол әлемде 81 бір пайыз яғни бүкіл жұмыскерлердің 81 бір пайызы өз жұмысын жақсы көрмейді сол кездегі басты сұрақтардың бірі неліктен деген кезде адамдардың көпшілігі уақытты босқадан босқа құртам, немесе жұмыс кезінде мен басқа нәрсемен айналысып отырамын деп айтады екен яғни компаниядағы мақсаттар белгілі алайда жұмыскерлердің көбісі яғни 81 бір пайызы өз уақытын босқадан босқа құртып отырады бұл тек қана менің ойымша жұмыскерлерге ғана байланысты емес жалпы адамзат баласына тән нәрсе 81%- бір пайызымызды біз өкінішке орай мақсатқа байланысы жоқ нәрселерге көңілімізді аударып жатамыз келесі мәселе біз ә, 3 минут 20 секунд сайын 20 секунд сайын біз телефондағы сообщенияларды қарайды екенбіз яғни инстаграм желісіне кіріп телефондағы сообщенияларды қараймыз енді мынаған назар аударыңыз 3 минут сайын сіз алаңдаған кезде назарыңызды соған аударған кезде қайтадан жұмыс, жұмысыңызға ор, ә, жаңағы оралу үшін миыңызға миыңызға ә, орташа есеппен алған кезде 20 минут қажет болады екен яғни сіз ә, былайша айтқан кезде бүкіл миыңызды қосып өте қиын интеллектуалдық бір жұмысты істеп жатқан кезде бір, бір нәрсеге басқа нәрсеге назар аударып қойған кезде сіздің миыңызға қайтадан сол нәрсені жасау үшін ә, орташа есеппен 20 минут қажет болады екен сонда егер біз әр үш минут сайын басқа нәрсеге алаңдасақ сонда біз ұялы телефонымызға күніне жүз елу рет алаңдасамыз алаң, алаңдасақ біздің миымызға 20 минут қайтадан қажет болса онда біз күніне жалпы алған кезде неше сағат жұмыс істейміз қанша сағат біз шынымен де өз уақытымызды тиімді пайдаланамыз деген бір үлкен мәселе үлкен сұрақ сондықтан бұның барлығын түптеп келіп, қорытындылай келсек бұрынғы біздің қалыптасқан әдеттеріміз жұмысты орындау жалпы уақытымызды пайдалану назарымызды пайдалану нәрсе жасау мақсат қою сияқты мәселелер бойынша бұрынғы әдеттегідей жасайтын нәрселерімізді қалдырып қазіргі заманға сай өзгеруіміз қажет әрине оның бірінші мәселесі ойлау қабілетімізді өзгерту қалайша қазір салыстырмалы түрде көрсетіп өтейік жаңа айтқанымдай бізде совет өкіметі кезінде совет үкіметі кезінде бізде индустриалды эпоха болған индустриалды заман мектепте оқыған боларсыздар индустрияландыру деген мәселе иә яғни зауыттар фабрикалар көбінесе ашылып сол жерде адамдар станоктардың алдында енді ө, жұмыс деген. индустриалды эпохада индустриалды заманда біздің таңдауымыз өте, өте шектелген болған яғни таңдау шектелген яғни мысалға кезінде мысалы тіпті он жыл бұрын айтсақ дүкенге кірген кезде нанның екі түрі ғана болған ол үй наны немесе завод наны мына орысша айтқан кезде домашний хлеб заводской хлеб деген болатын яғни біз дүкенге келген кезде біздің таңдауымыз өте оңай болған келесің заводской нан болатын болса заводскойы аласың жоқ болса домашнийні аласың дегендей иә екіншіден қазір бізде таңдау шектеусіз енді сол нанмен қараңыз супермаркетке қарасаңыз қазір нанның қанша түрі бар санап көріңіз кем деген кезде бір 30-40 түрі болып қалар сондай таңдау құқығы болған кезде адамда не пайда болады психологиялық тұрғыдан адамда мына ә, нәрсе жасау паралич паралич деген ол сен орныңда тұрып қозғала алмай қаласың мына паралич болады адамда денсаулық жаңағы физикалық деңгейдегі сол сияқты яғни алдыңызға он түрлі нан беретін болса сіздің миыңыз шалқалып шайқалып сіздің неме айтпай ақ біздікі біздің мейіміз шай қалып, дұрыс таңдау жасай алмай қаламыз өйткені таңдау тым көп сондықтан бірінші мәселе бұл жердегі ә, біз мына ағылшынша айтқан кезде яғни таңдауды шешімді қалай қабылдауымыз керек соны үйренуіміз қажет ол әрине уақытқа да байланысты бұл бірінші мәселе екінші мәселе ол индустриалды эпохада уақыт жағынан бізде ол да шектелген болған яғни уақыттың өзінің белгіленген мөлшері бар яғни ә, заводта адамдар жұмыс істесе тоғыздан тоғыз нөл нөлден он сегіз дейін адамда жұмыс бұл нақты белгіленген болған яғни он -нөл сегіз нөлден бастап мүмкін жиырма үш нөл нөл деп белгілеп қояйық енді осы үй жұмысы үй шаруалары тағысындағы бәрілігі болған белгілі болған яғни иә бұл яғни уақыт тұрғысынан бәрілігі өте түсінікті болған күнділік күнделік сияқты қазір қандай негізі бізде мысалы жұмыста шын айтыңызшы өзіңізге мынандай сұраққа жауап беріңізші 9-дан сегіз нөл дейін сіз шынымен де жұмыс жұмыс отырасыз ба әлде басқа нәрселерге де ауысып назарыңызды аударып соңында не бітіргеніңізді түсінбей қалуыңыз мүмкін сондай уақыттар бола ма жүз пайыз сенімдімін болады себебі мына сағатты санайтын болсақ тоғыздан алты нөл нөлге дейін сегіз сағаттай санайтын болсақ статистика бойынша орташа жұмыскер ең көп деген кезде екі жарым сағат жұмыс істейді екен қалған бес жарым сағаты ол бос уақыт адам өзі не істеп жатқанын түсінбейді уақытты бағаламайды уақыттың ағымын түсінбейді яғни оны анықтамайды бұл бірінші мәселе екінші мәселе қазіргі таңда тоғыздан алтыға дейін жұмыс істеу көбіне адамдарға жетпей жатады егер сіз офистағы адамдарға қарасаңыз немесе өзіңіз сондай болсаңыз студент болсаңыз қазіргі таңда түсінген шығарсыз қазір адамдар тоғыз түгіл сегізде жұмыста болып кешкі сегізде бірақ шығуы мүмкін яғни 12 сағат бойы адам жұмыс орнында болуы мүмкін сондықтан 6-ға деген қазіргі таңда ол енді былайша айтқан кезде миф ертегі сияқты болып қалды ертегі әңгіме сияқты болып қалды сонда адам баласы қазіргі таңда уақытын басқа нәрселерге де аударып сезбей бір күннің ішінде 16 сағат бойы бос нәрсемен айналысуы мүмкін сізде қаншалықты болады мынандай ә, таңертең ғана болды сағат тоғыз болды таңғы іштіңіз былай қарап қалсаң түстен кейін үш болып кетті біраздан кейін қарасаң жеті болып кетті не болғаны белгісіз әйтеуір уақыт тез жылдам жүзіп жатқан сияқты бұл жердегі басты мәселе енді жаңа қорытындылай айтатын болсақ осы заманда біз мына замандағы ә, принциптеріміздің барлығын жойып осы заманға сай Бұл 9-дан 6-ға дейінгі мәселе емес, жалпы 24 сағат, 7 күн және 365 күнімізді дұрыс ұна, қолымызға алып, бағалап, дұрыс анықтап, дұрыс басқаруымыз қажет. Енді а, уақыт мәселесін одан сайын маңыздырақ қылу үшін соңғы үш цифрді сізге келтірсем деп едім Біріншісі 34. Екіншісі 150 және үшіншісі ол отыз ә, сегіз бірінші мәселе біз күніне сіздермен 34 гигабайт ақпарат қабылдайды екенбіз өзіміз яғни миымыз санамыз 34 гигабайт ақпаратты біз қолданамыз 34 гигабайт ақпарат дегенімізді егер былай түсінікті жалпы түсінікті тілде айтатын болсақ газеттің газетке келтіретін болсақ бұл жалпы алған кезде 174 газет яғни қарапайым тілмен айтсақ біз күніне 174 газет оқиды екенбіз бұл 10 жыл 20 жыл 30 жыл тіпті елу жыл бұрынғы ең оқымыстылардан әлде қайда есе болуы мүмкін көп күніне иә енді содан кейін адам кейде миы шатасып санасы шатасып не істерін білмей Ә, кейде мына ә, жоғалып жатады өзін өзі немен айналыссам болады екен өз өзім жоғалтып алдым уақытымды қалай үнемдеймін деген сұрақтар осыдан кейін де пайда болады себебі біз әлеуметтік желіде көп отырамыз ә, жаңалықтарды көп оқимыз қажет емес материалдар кітаптарды да көп оқып қоямыз сондықтан күніне 34 гигабайт ақпарат қабылдайды екенбіз екінші мәселе ә, біз біз күніне күніне 150 минут жүз елу минут дегеніміз ол екі жарым сағат орташа деңгеймен жүз елу минутымызды тазадай әлеуметтік желіге арнаймыз таза екі жарым сағатымызды өміріміздің күндік бір күндік өміріміздің жиырма екі жарым сағатын әлеуметтік желіге арнаймыз адам жалпы егер өміріміздің тұрғысынан алатын болсақ адам өмірінің 26 жылы ұйқыға кетеді тоғыз жылы әйелдердің көбісінде ол сату және сатып алумен кетеді оның ішінде алты сағатын біз дәретханада өткіземіз иә одан бөлек үш төрт сағатымыз ол пробкада тұру яғни жолда Әр қайсысын санайтын болсаңыз біздің өміріміздің елу пайызы былай орташалап айтсақ елу пайызы біресе анау біресе мынау деген шаруалармен өтіп жатады иә жүз минут екі жарым сағат біз әлеуметтік желіге арнаймыз үшіншісі бұл 38 минут адам баласы жалпы бұл ә, тмд елдерінің арасында қазақстан еліне де тиесілі бір ақпарат болып табылады жалпы біз күніне көп деген кезде 38 минут отбасымызбен сөйлеседі екенбіз сөйлесу деген кезде отбасымызбен бірге мына тұрақты түрде уақыт өткізу яғни бұл бірге теледидар көру емес бірге тамақтанып сөйлесу яғни күніне біз ең көп деген кезде 38 минутымызды ғана арнайды екенбіз отбасыға енді бұл жерден өзіңізге қорытынды жасап көріңіз мен уақытымды қазір неге арнап жатырмын немесе мен қазір уақытымды арна жалпы уақытымды басқару бойынша немесе уақытымды қолдануым бойынша мен өз өзіме ризамын ба риза емеспін ба егер сіз риза емес болсаңыз онда ол жақсы ақпарат болып табылады өткені көбісі өкінішке орай өз проблемаларын мойындамайды жоқ мен, жүрім. мен жүрім. жұмыс істеп жүрмін мен тоғыздан алтыға дейін жұмыс істеп жүрмін жұмыс орнында отырмын туған туысқандармен араласамын уақыт өткіземін деп айтуыңыз мүмкін бірақ шынайы түрде өз өзіңізге жауап берсеңіз адам баласының тоқсан пайыздан көбісі уақыт тұрғысынан өзіне риза емес бұл жалпы жаман жаңалық немесе жақсы жаңалық деп айта алмаймын бұл факт егер сіз оны мойындасаңыз демек сіз өзгеруге бірінші қадамдарыңызды жасадыңыздар және бұл онлайн курсте біз сіздермен осы уақытты қалай тиімді пайдаланамын өз отбасыммен бар жоғы 38 минут емес кем деген тағы екі есе үш есе қалай көбейтемін немесе күніне мен егер екі жарым сағатымды әлеуметтік желіге жұмсап жатсам онда оның жаңағы мәселе қай жерде жатыр деген сұраққа жауап тапқыңыз келсе бұл онлайн курс сізге өте үлкен көмек көрсетеді және ең соңғысы күніне мен бос әңгіме бос анау мынау нәрселермен айналыспас үшін не істеуім қажет деген сұраққа жауап сесеңіз бұл курста сіз ол жауапты міндетті түрде табасыз жалпы уақыттың тапшылығы 21 бірінші ғасырдың ауруы деп айтады және тайм менеджмент сондағы ол осы ауруды емдейтін бірден, бірден бір дәрі болып табылады жиырмасыншы ғасырдың үлкен менеджерлерінің бірі питер друкердің айтуы бойынша егер сіз уақытыңызды басқара алмасаңыз сіз өмірде нәрсені де басқара алмайсыз әр нәрсе әрине уақыттан басталады уақыт жалпы әлемдегі өмірдегі экономикадағы ең шектелген ресурс болып табылады сондықтан бүкіл осы курсымыз уақытқа байланысты болады қазір ә, сіздермен біз жалпы тайм менеджмент деген ұғым ...ның астарында не жатыр тайм менеджмент неден тұрады және тайм менеджментті үйренген адам қандай мақсаттарға қол жеткізетінін жайлы айтатын боламыз бірінші мәселе бірінші мәселе тайм менеджмент Тайм менеджмент дегеніміз ол уақытты тиімді пайдаланудың көп деңгейлі жүйесі бұл жердегі ең басты сөз жүйе тайм менеджмент деген ол жалпы дәлірек айтқан кезде қазақшаға аударсақ уақытты басқару деп аударылады алайда біз шынымен де уақытты басқара аламыз ба жоқ уақытты біз басқара алмаймыз себебі әркімде де 24 сағат бар уақыт бізге байланыссыз өзімен өзі өтіп жатады демек біз уақытты басқара алмасақ онда нені басқара аламыз деген үлкен сұрақ туындайды бұл сұраққа жауап біз өзімізбен және өзіміздің шешімімізбен ғана өз шешімімізді ғана басқара аламыз деген ә, жауап туындайды яғни тайм менеджмент дегеніміз ол уақыт аралығындағы біздің шешімдерімізді басқару бойынша көп деңгейлі жүйе деп айтсақ та болады бұл бірінші мәселе екінші мәселе ол ә, тайм менеджмент деген ол ә, жүйе болғандықтан кез келген жүйеде белгілі бір дәрежеде реттілік бар өмірде де қарап көріңіз сіз ә, киімді жуған кезде киімді бірінші жуасыз содан кейін үтіктейсіз ғой сол сияқты сіз басында үтіктеп содан кейін жумайсыз ғой дұрыс қой ол ә, өмірде ондай болмайды немесе мына ә, қазаққа тән бешбармақты айтайық иә елестетіп көріңіз сіз жаңағы газды жағасыз газды жағып қойғаннан кейін ішіне етті саласыз етті үш сағатқа қойып үш сағаттан кейін суды құйып жатсаңыз бешбармақ бола ма болмай ма әрине болмайды Процестердің барлығы бірдей болуы мүмкін бірақ реттілік дұрыс емес дұрыс реттілік ол әрине сіз суды қоясыз судың етіне судың ішіне етті саласыз үш сағатқа қойып қоясыз кішкентай газға содан кейін үш сағаттан кейін ет жаңағы пісіп одан кейін картопты саласыз тағысын тағы оның барлығы белгілі бір дәрежеде реттілікпен келеді егер сіз тайм менеджментте реттілікті жасамасаңыз ретті бойынша онда сіз нәтижеге жетпейсіз кез келген нәрсенің өзінің реті бар дегендей сондықтан тайм менеджмент неден тұрады қандай реттен тұрады деген сұраққа қазір жауапты іздей бастайық бірінші нәрсе тайм менеджментте ол а нүктесін анықтау а нүктесі ол не деген сөз былай қарасақ сіздердің араңызда студенттер болуы мүмкін үлкен кісілер болуы мүмкін жұмыскерлер болуы мүмкін кәсіпкерлер болуы мүмкін егер біз сіздердің жағдайыңызды қазіргі жағдайыңызды мына тізбектесек яғни мысалы жүз метр деп айтайықшы жүз метрге егер сіздер жүгіретін болсаңыздар кейбіреулеріңіз отыз метр алдыдасыз кейбіреулеріңіз он метр алдыдасыз кейбіреулеріңіз мына жерде тұрсыз дәл осында кейбіреулеріңіз тіпті оғанда да жетпегенсіздер демек әр қайсысыңыз уақытты үнемдеу уақытты басқару жалпы тайм менеджмент тұрғысынан қай жерде екеніңізді анықтап алғаныңыз дұрыс яғни бұл жердегі басты сұрақ мен қазір өз уақытымды қаншалықты жақсы басқарып жатырмын және уақытымды жалпы неге жұмсап жатырмын деген сұраққа жауап іздеу осы сұраққа жауап бар кезде біз тайм менеджмент бойынша бірінші қадамымызды бастайтын боламыз бұл а нүктесі бұл жерде мына жерде бір деп қояйық а бірінші яғни біз бастапқы нүктемізді былайша айтқан кезде диагнозымызды анықтап алуымыз мүмкін ә, қажет яғни мысалға егер сіз сто ға баратын болсаңыз сіз механикті іздейсіз де механик сіздің көлігіңізді қарап шығып қай жері дұрыс емес екенін анықтайды соны анықтағаннан кейін бірақ ол сізге машинаңызды көлігіңізді жөндеу үшін қанша ақша қанша уақыт қажет екенін айтады дұрыс қой сол сияқты бұл жерде де егер біз мына ауруын жасырған ауру өледі дейді ғой сол сияқты егер сіз дәріханаға барсаңыз немесе ауруханаға барсаңыз бірінші кезекте терапевт сіздің денсаулығыңызды өлшейді де жаңағы давлениеңізді қарайды жүрегіңізді қарайды тамырларыңызды қарайды дегендей соны қарап шыққаннан кейін бірақ сізге дәрілерді беретін болады бұл жерде де дәл солай тайм менеджментті яғни уақытты басқармас бұрын біз ең алдымен қазіргі жағдайымыз қандай қандай тайм менеджмент тұрғысынан қандай аурумен ауырып ауру жатырмыз деген сұраққа былайша айтқан кезде жауап беруіміз керек иә бұл бірінші нәрсе мәселе екінші мәселе жақсы уақытымызды қай жерге жұмсап жатқанын анықтап қойдық ол бірінші сабақта бізде болады екінші мәселе ол әрине әрине мақсат мақсат ол тайм менеджменттің негізі неге енді былай қарап отырсақ уақытты не үшін үнемдейсіз уақытты не үшін басқарасыз себебі алдыңызда белгілі бір дәрежеде мақсат тұрады мысалға егер сіз студент немесе оқушы болсаңыз 11 бірінші сыныпты бітіріп жатырсыз делік сіздің мақсатыңыз назарбаев университетіне оқуға түсу немесе гарвардқа деп айтып көрейік сонда сіз өзіңіздің қазіргі таңдағы неге уақыт қандай нәрселерге қандай дайындықтарға қанша уақытты мен арнауым керек деген сұраққа қазір жауап беруден кейін беруден бұрын сіз әрине мақсатқа байланысты қарайсыз яғни егер мен гарвардқа дайындалатын болсам онда жарты жыл аз уақыт болуы мүмкін себебі гарвардтың жаңағы талаптары өте жоғары егер мен тоғызыншы сыныпта болатын болсам алдағы үш жыл гарвард үшін мысалы жақсы уақыт болып есептелуі мүмкін яғни барлығы мақсатқа байланысты егер сіз спортшы мысалы олимпиада чемпионы болсын олимпиадаға олар қай уақытта дайындала бастайды олар ең бастапқы деңгейде мына спорт мектебіне келген кезде алдына үлкен арман мақсат қояды яғни мен олимпиада чемпионы болғым келеді кез келген істе кез келген істің маманы болу үшін орташа деңгеймен адамға он мың сағат қажет болуы мүмкін он мың сағат дегеніміз ол адам өмірінің сегіз ә, жылы яғни біз алдымызға мақсат қойсақ қана біз ол мақсатқа қанша уақыттан кейін жететінімізді ғана анықтай аламыз яғни уақытты басқару мақсаттан кейін пайда болатын нәрсе бірінші очередь ол мақсат үшінші үшінші мәселе ол жақсы мақсат қойдыңыз мысалы гарвардқа түсемін деп мақсат қойдыңыз енді гарвардқа дайындалу үшін сізде не болу керек қолыңызда сіз егер басқа бір жерге қалаға барсаңыз қолыңызда не қажет болу керек әрине сол жердің картасы қолыңызда маршрут картаңыз болса онда сол жерге түсу ә, жаңағы ә, түсу оңайға түседі яғни сол жерге жету оңайға түседі себебі қолыңызда карта бар былайша айтқан кезде бізге мақсатқа жету бойынша бізде жоспар болу керек мына әлемдегі ең бай адамдарының бірі ә, инвестор Уоррен Баффеттің айтуы бойынша жоспары жоқ ә, былайша айтқан кезде ақмақ, жоспары бар дарындыны жеңеді деп айтады яғни сіз ақмақ болғанның өзінде егер жоспар болсаңыз сіз генийді таланты ұрып тұрған адамды да жеңіп кетесіз өйткені сізде жоспар бар ал ол адамда жоспар жоқ жоспар мақсатқа тікелей алып келетін инструмент болып табылады жоспар уақытты үнемдеп ә, уақытты дұрыс пайдаланудың алдыңғы ең басты мәселесі болып табылады яғни егер сіз гарвардқа гарвардқа дайындығыңызды алдағы үш жылыңызды арнасаңыз келесі сұрақ жақсы алдағы үш жылда мен не істеуім қажет қандай сатыдан өтуім керек деген сұрақ пайда болады сондықтан одан кейін сізде жоспар пайда болады яғни мен бірінші гарвардқа түсу үшін талаптарды қараймын екіншіден сол гарвардқа дайындалу бойынша қандай курстарды өтуім керек үшіншіден қандай жаңағы материалдарды алам, кітаптарды сатып аламын тағысын тағы тағысын тағы яғни сізде қолыңызда жоспар болатын болса гарвардқа түсу мүмкіншілігіңіз екі үш есе жоғары болады бұл үшінші төртінші кезекте жоспар құрылғаннан кейін сол жоспарды мен қалай тиімді орындаймын яғни бір аптаның ішінде мен ә, интернет желісінен гарвардқа түсу бойынша талаптарды қарай аламын ба немесе бір екі күннің ішінде істей аламын ба деген сұрақ болады сол кездегі сұраққа жауап ол уақыт тиімділігі яғни мен сол талаптарды білуім үшін уақытымды қалай тиімді пайдалансам болады бұл жерде яғни уақытты пайдалану бойынша сіздерге инструменттер қосымшалар фишкалар принциптер берілетін болады сол кезде сіз уақытты яғни мақсатқа ж, ә, ж, тез әрі тиімді жету үшін нақты уақытымды қалай пайдалануым керек деген сұраққа жауап табасыз бесінші мәселе әр нәрсе уақытқа байланысты ма әрине жоқ елестетіп көріңіз мысалы сіз кешке жақын жоспарыңызды жаздыңыз жақсы жарайсыз таңертең бірақ сіз дұрыс түнде ұйықтай алмадыңыз энергияңыз жоқ энергияңыз ресурсыңыз жоқ болатын болса сіз жұмысыңызды тиімді атқара аласыз ба атқара алмайсыз ба әрине атқара алмайсыз кейде ә, бір хат жазу үшін жарты сағат уақыт болуы мүмкін қажет болуы мүмкін бірақ сіз түнде дұрыс ұйықтамасаңыз бір хаттың өзі сіз үшін үлкен проблема болуы мүмкін яғни ол энергия мәселесі уақыттан бөлек энергия деген мәселе бар егер сізде әлемдегі нөмірі бірінші коуч саналатын тони Робинстің осындай сөзі бар энергия білімнен де маңызды өзіңіз қарап көріңізші айналаңызда талай білімді адам бар иә талай білімді адамдар бар бірақ ішінде энергиясы жоқ яғни олар өз білімдерін паш ете алмайды ішкі білім бар бірақ сыртқа оны көрсете алмайды паш ете алмайды яғни энергиясы жоқ талай уақыты адамның талай уақыты болуы мүмкін бірақ энергиясы жоқ болатын болса уақыттың қандай пайдасы бар деген мәселе туындайды сондықтан бесінші кезекте біз сіздермен энергияны қалай үнемдеу энергияны қалай басқару жалпы ішкі энергиямызды қайдан аламыз және сыртқы энергиямызды қалай қайдан аламыз және оны қалай дұрыс басқарамыз деген сұраққа жауап іздейміз соңғы соңғы мәселе соңғы болғанымен ол одан да маңыздырақ болуы мүмкін соңғы мәселе ол біздің назарымыз орысша айтқан кезде внимание орыс тіліндегі концентрация фокус көбінесе адам қазір жаңа айтып өткендей басында статистика бойынша біз әр үш минут сайын басқа нәрсеге көңілімізді аударамыз ә, күніне жүз реттен әлеуметтік желіге кіріп жаңағы телефонымызға назар аударамыз біз әр нәрсеге алаңдай беретін болсақ уақыт көп босқадан босқа кетіп қалады телефон шалады туысқан туысқандарымыз киноға барайық анда барайық мынаны барайық мынаны істейік деген кезде адамның назары шашырай бастайды жалпы физиологиялық деңгейде қарайтын болсақ адам күніне ең көп деген кезде үш сағат қана бір нәрсеге назарын аудара алады одан ә, тыс ол шамадан тыс болып кетеді яғни адамның когнитивті функциялары яғни ойлау қабілеті төмендей береді сондықтан біз уақытты тиімді пайдаланудан кейін энергиядан да бөлек бір нәрседе назарымызды 100% пайыз аударып қалай жұмыс істесек болады деген сұраққа жауапты іздейтін боламыз яғни сіздер байқағаныңыздай тайм менеджмент тек қана уақыт қана бойынша емес тайм менеджмент ол көп салалы жүйе болып табылады егер сіз мысалға айтайық жоспарыңыз болмаса онда сіз күніне қазір не болады екен біресе мынаны аласыз біресе аналасыз, әр әртүрлі нәрсемен әлек боласыз соңында күніңіз өткеннен кейін мен немен айналыстым сол сұраққа жауап таба алмай қаласыз мақсатыңыз болмаса онда соңында не болу керек сіз көп жұмыс істейсіз тиімді боласыз бірақ соңында басқа жерде болып қаласыз мысалы ә, ә, мысалға сіздің мақсатыңыз шымкентке бару деп айтайық бірақ егер сіз шымкентке барғыңыз келіп қарағандыға баратын пойызға отырсаңыз тиімді жақсы баруыңыз мүмкін шаршамай бірақ соңында қарағандыда боласыз шымкентте емес сондықтан мақсат болу керек одан бөлек егер энергияңыз жоқ болса тағысын тағы байқағаныңыздай бұның барлығы бір бірінен бір бірімен ажырамайтын нәрселер жаңағы басында айтқан бешбармақ сияқты етсіз бешбармақ болмайды иә сусыз бешбармақ болмайды яғни сорпасыз бешбармақ болмайды дегендей бұл жерде де тайм менеджмент а болмайды энергиясыз болмайды назарсыз болмайды мақсатсыз болмайды жоспарсыз болмайды бұның барлығы бір жүйе сондықтан осы курста бүкіл осы жүйені сізбен егжей тегжейін шығарып әр мәселе бойынша қалай тиімді пайдаланып қалай анықтайтынымыз туралы әңгіме қозғайтын боламыз сонымен тайм менеджментті игерген адам не істей алады біріншіден тайм менеджментті игерген адам мақсатына тез жете алады екіншіден игерген адам өзінің туған туысқандарына және ең біріншіден өзіне көп уақыт бөле алады яғни тайм менеджменттің түпкі мақсаты ол өзіңе уақытты бөле алу көбінесе адамдар спортпен шұғылданғым келеді ағылшын үйренгім келеді ә, ә, саяхатқа шыққым келеді дейді бірақ уақыт жоқ деп айтады мысалы Тайм менеджментті ерген адам сол нәрселерге уақыт таба алатын болады үшіншіден тайм менеджментті игерген адам өмірінде балансқа кеңеледі яғни ол рухани даму интеллектуалды даму қаржылық даму кәсіптік даму жалпы туған туысқандармен даму көп деңгейлі даму үстінде болады төртінші тайм менеджментті игерген адам ол жалпы өмірінде бақытты болады себебі уақыттың ә, бағасын уақыттың құндылығын түсінеді уақытты қалай тиімді пайдалану екенн ә, пайдалану керек екенін ұққан және соны істейтін адам үлкен бақытқа кенеледі сондықтан тайм менеджменттің маңыздылығы өте өте жоғары енді бұл курс қалай өтеді бұл курс жаңа сізіп өтіп кеткен алты тақырып бойынша алты видео сабақ ретінде болады жалпы алған кезде бір сабақтың ұзындығы бір сағаттай болады видео сабақ ретінде әр сабақтың соңында сіздерге практикалық жүзіндегі тапсырмалар беріледі оны орындауға белгілі бір дәрежеде уақыт та берілетін болады енді сіздерге осы тайм менеджмент курсын тиімді оңай және практикалық жүзінде нәтиже алу үшін үш басты кеңесім бар бірінші бірінші кеңесім осы видео сабақты қарап жатқан кезде әр нәрсені жазып жатудың қажеті жоқ неге себебі сіз бір нәрсені қараған кезде жазып жатсаңыз сіздің миыңыз екі нәрсені бірдей алып жүре алмайды көптеген маңызды мәселелерді бір сөздің өзін Ә, жіберіп алуыңыз мүмкін ал сол бір екі сөз сіздің түсінігіңізге әсер етуіңіз мүмкін сондықтан бірінші тыңдап аласыз соңында өзіңіздің түсінгеніңізді түйінгеніңізді жазып қоясыз екінші кеңесім яғни ә, біріншісі ә, жазуға асықпау деп қойып қояйық яғни қарап жатқан кезде видеоны қарап жатқан кезде жазып алуға асықпаңыз себебі бұл жазылған материал кез келген уақытта сіз ә, Ө, сабақтың кез келген жеріне келе аласыз <coughs> екінші нәрсе егер сіздің ойыңыз ауытқып жатса басқа нәрселер ойлайын деп жатсаңыз немесе ойлап жатсаңыз назар, назарыңыз ауытқып жатса видеоны міндетті түрде паузаға қойып қойыңыз паузаға қойып кішкене басқа шаруаларды жасап немесе ойыңызды жинақтарып жинақтап <coughs> ә, ары қарай жалғастырыңыз үшіншіден үшінші мәселе Видео сабақты қарап шыққаннан кейін міндетті түрде бір толық және басты түйін мына ағылшынша айтқан кезде инсайт деп атайды яғни сіз осы видеоны қараған кезде мына айтады ғой адамдар болады мә мынаны түсіндім деген бір эмоция болады ғой сол сияқты осы эмоцияны осы түйінді видео сабақты қарағаннан кейін міндетті түрде ол әлеуметтік желі болсын туған туысыңыз болсын дос жораңыз болсын кім болса да немесе өзіңіздің жеке күнделігіңізге бір түйінді міндетті түрде жазып қойыңыз себебі бір түйінді жазған адамның миы мына адам мысалы ә, біз ауызша түрде ойлаған кезде біздің мына көп деңгейлі жадымыздың на, тез істейтін жадымыз ғана жұмыс істейді ал жазған кезде ә, мағлұмат мына көп деңгейлі жалға өтеді яғни бұл мағлұмат сіздің ойыңызда миыңызда санаңызда тез уақытқа қалады сондықтан осы үш мәселені сіздер егер осы курс бойынша осы үш ә, менің рекомендацияларымды орындайтын болсаңыз сіз үшін курс өте оңай және нәтижелі түрде өтеді енді осы кіріспе сабақтың тапсырмасы ретінде сіздерге ә, қазіргі б берер ә, бірнеше тапсырмам бар сонымен сіздерге берілетін үш тапсырма тапсырмалар өте оңай практикалық жүзінде және де сіздер үшін жаңағы өз тиімділігін көрсететін болады бірінші тапсырма ол тайм менеджмент тайм менеджмент маған не үшін қажет мынандай сөз бар адамда не үшін деген сұраққа жауап бар болатын болса қалай деген сұраққа міндетті түрде жауап табылады яғни тайм менеджмент мен үшін жалпы не үшін қажет мен не істеймін ол тайм менеджмент деген деген сұраққа өзіңіз жалпыламай түрде болсын қалай түрде болсын тезисній түрде болсын жауап беріп көріңіз Тайм менеджмент маған не үшін қажет екінші мәселе мен осы курста курста ең маңызды үш қандай мәселемді шешкім келеді яғни проблема былайша айтқан кезде менің ең басты үш проблемам қандай тайм менеджмент бойынша яғни мысалы мен өз уақытымның қайда кетіп жатқанын білмей жатырмын екіншіден мен мақсат қою білмеймін мақсатымды да айқындағым келеді мен жоспарлау білмеймін дегендей үш мәселеңізді жазасыз үшінші ең соңғы тапсырма жалпы мен тайм менеджмент бойынша жоспарлау бойынша мақсат қою бойынша жаңағы бүкіл кіріспе сабағында айтылған мәселелер бойынша қазір жалпы не істеп жүрмін мен мысалы жүз пайызға сенімдімін сіздер жаңағы көбіс, көбісіңіз аспаннан кеп түскен жоқсыздар ғой тайм менеджмент деген тақырыпқа сіздер саналы түрде тайм менеджмент маңызды екенін әлде қайда түсініп қойғансыздар олай болмайтын болса сіз кіріспе сабағын қарамас едіңіздер сондықтан үшінші тапсырма яғни сұрақ мен қазір тайм менеджмент төңірегінде өзімнің уақытымды басқару үшін жалпы не істеп жүрмін не істеп жүрмін бұл жердегі мәселе мынандай нәрсе болмауы керек мә мен ақмақпын, мен ештеңе істеп жүрген жоқпын өз өзіңізге критика айтудың қажеті жоқ себебі әрбіреуіңіз әртүрлі нүктеде тұрсыздар кейбіреулеріңіз жоспарлап жүрсіздер кейбіреулеріңіз мақсат қойып жүрсіздер кейбіреулеріңіздің мақсаты жүз пайыз айқын болуы мүмкін басқаларыңыз айқын екен айқын емес болуы мүмкін бірақ дегенмен де әрбіреуіңіз бір нәрсе жасап жүрсіздер сондықтан үшінші сұрақ мен тайм менеджмент тұрғысынан не істеп жүрмін яғни мысалы мен қазір таңертең ерте тұрып күнімді алдын жоспарлап жүрмін екіншіден мен жаңағы күніне тек қана жаңағы әлеуметтік желілерге ә, телефонға тек қана жаңағы блок қойып қойдым бір сағат қана өз өзіме уақыт беріп жүрмін қалғанын жаңағы қалған уақыттарда мен өз шаруаммен айналысып жүрмін дегендей яғни бұл жерде өз өзіңізге мен не үшін яғни ә, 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 жарайсың деген сөзді айта білу қажет критика болмау керек сондықтан осы үш сұраққа ә, видеодан кейін осы сабақтан кейін кіріспе сабақтан кейін толыққанды ә, жауап берулеріңізді сұраймын сонымен курс қалай өтеді курс осындай 60, -60 минуттық видео сабақтардан тұратын болады соңында сіздерге практикалық жүзіндегі тапсырмалар беріледі бүкіл курс мұқан нүкте kз сайтында жүктелетін болады сіздердің қайсыларыңызда жеке кабинет беріледі одан бөлек пароль және логиндеріңіз болады жалпы енді осы курстың нәтижесі бойынша сіздер неге кенелесіздер біріншіден курстың нәтижесі бойынша сіздер уақытты дұрыс пайдалану уақытты үнемдеу уақытты ұтымды басқару бойынша машықтарды алатын боласыз уақыт жалпы тайм менеджмент бойынша бүкіл білімді осы жерден алатын боласыздар екіншіден екінші нәтижеңіз сізде нақты анық мақсат болады сіздер мақсатты қалай анықтау және қалай дұрыс қоюды үйренетін боласыздар үшіншіден сол мақсаттарыңызға байланысты қалай дұрыс жоспарлау керек күніңізді ә, жылыңызды жалпы өңір, өміріңізді ә, қысқа деңгейлі ұзақ деңгейлі уақыт бойынша қалай дұрыс жоспарлау керек екен деген сұраққа жауаптарыңызды аласыздар төртіншіден ол энергия яғни уақыттан бөлек мен энергияны қайдан ала аламын өз энергиямды қалай басқара аламын жалпы 24 сағатымды мен қалай энергиялық тұрғыда өзімнің потенциалымды аша аламын деген мәселені қарастырамыз бесінші нәтижеңіз ол назар соңғы нәтиже бойынша сіздер бір нәрсемен айналысқан кезде сол нәрсеге бір ә, сағат болсын екі сағат болсын үш сағат болсын концентрацияда болуды үйренесіздер сонымен достар егер сіздер осындай нәтижеге қол жеткізгелеріңіз келсе онда сіздерді осы онлайн курста күтем. курстың бағасы 20 мүн теңге бірақ дәл қазір 14 қарашаға дейін сіздер 25 пайыздық жеңілдікпен 15 бес мың теңгеге дәл қазір сіздердің ұялы телефондарыңызға смс келуі мүмкін сол смс-тегі сілтемені басып тіркелуіңізге болады айта кететін жайт бізде тек қана 65 орын бар сондықтан тез орын алып үлгеріп алыңыз алпыс бес қатысушыдан кейін сіздерге орын жетпей қалуы мүмкін сондықтан сіздерді онлайн курста асыға күтемін